0 бүтін 10-нан 2-нің 3 дәрежесі дегеніміз нешеге тең болады? Яғни ондық бөлшектің дәрежесін қалай табамыз? Бұл не дегеніміз? 0 бүтін 10-нан 2-нің 3 дәрежесі дегеніміз 0 бүтін 10-нан 2-ні өзіне 3 рет көбейту деген сөз. Яғни 0 бүтін 10-нан 2 көбейту 0 бүтін 10-нан 2 көбейту 0 бүтін 10-нан 2. Сонда тең болады бұл нешеге? Ал ендеше көбейтіп көрейік. 0 бүтін 10-нан 2 мен 0 бүтін 10-нан 2-ні көбейтетін болсақ, неше болады? 2-ке 2-ні көбейтсем 4, үтірден кейін 1 орын, 2 орын, яғни міне 1 орын, сосын тағы да 2-ші орынға ештеңке болмағандықтан 0-ді қоямын да, үстіп үтірін қойып қоямын да, алдына тағы 0-ін жалғап тіркеп қоямын. Енді оны мына қалған 0 бүтін 10-нан 2-ге көбейтуіміз керек. Ендеше бұның барлығы нешеге тең болады? 4-ке 2-ні көбейтсем 8. Қанша орын бар? 1, міне 1, 2, 3 орын. 8 1 орын болып тұрса, оған тағы да 2 орын қосуым керек те, алдынан ондық бөлшектің үтірін қойып, 0 бүтінін жазып қоямыз. Сонда 0 бүтін 1000-нан 8 шығады. Жауап шықты. Ал енді келесі сұрақ, мысалы 0 бүтін 10-нан 9-дың екінші дәрежесі дейді. Мен сіздерге бірінші видеоны тоқтатып қойып, өздеріңіз шығарып көріңізді сұраймын. Ал енді жауабы бұның қалай болады? 0 бүтін 10-нан 9 көбейту 0 бүтін 10-нан 9. Бұл не дегеніміз? 9-ға 9-ды көбейтсем 81. Мына жерде 1, 2 орын, мұнда да 1, 2 орын, бәрі дұрыс, ендеше үтірін қоямын да, алдына 0-ін тіркеп жаз қоямын. Сонда 0 бүтін 181. Ондық бөлшектердің дәрежесін табу дегеніміз, ол осы ондық бөлшектерді бір-біріне көбейтіп, қанша рет мысалға дәрежеде қанша рет деп тұр, сонша рет көбейту екен.